Любайт ибн Асам деген кісі пайғамбардың үйінде кішкентай бала жүгіріп жүреді ойнап. Еврей бала, қызметте, мұсылман емес. Пайғамбардан ана өтініш қылады, күніге түскен шаштарын үйінен теріп әкелші дейді. Сосын тарақтың тістерін әкел бізге дейді. Содан 11 түйіншек жасайды ғой анау. Сонымен соған сиқырлайды. Кейін оны Зу Аруан деген бір құдықтың түбіне Мединаның шет жағында апарып тастың астына көміп тастаған. Кейін пайғамбар саллаллаху алейхи содан кәдімгі сиқырланып қалады. Айша анамыз да түсінбейді, өзі де түсінбейді не болып жатқанын. Кейін 11 түйіншек жасайды. Аллах тағала кейін 11 түйіншекке 11 аят түсіреді. Бұл Фәлақ пен Нас сүресі. Біреуінде 6 аят бар, біреуінде 5 аят бар. Екеуі 11 аят. 11 түйіншекке 11 аят түсіп, Аллах тағала соны оқыған сайын шешілді де, пайғамбар жақсы сезінді. Сонда Әли сахабаларды жіберіп алдырды ғой. Өлтірейік па деген кезде жоқ. Аллах тағала маған шипа берді ғой деп айтқан екен. Любайт ибн Асамды одан кейін сахабилер сол Мединадан көрген емес негізі. Бет жоқ қой енді, бәрін біліп қойды кім екенін. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи өзін сиқырлап өлтіруге сиқырлаған ғой, өлу үшін. Бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи сол адамды кешіре білген. Міне